Сәлеметсіңдер ме балалар? 38-ші сабақтамыз дыбыстардың үндесуі тақырыбын жалғастырамыз. Балалар каналға жазылып, лайк қойды, подписацияны басуды ұмытпаймыз. 5-ші тапсырмаға келдік. Өлеңді оқы. Дүйсенбіде басы ауырып жатты, сейсенбіде іші ауырды қатты, сәрсенбіде аяғы ақсады, бейсенбіде азу тісі қақсады. Жұма күні жөтел қысып, сенбі күні тобығы тайыпты, ал жексенбіде құлан таза айықты, сонда оның сырқатын қалай атау лайықты деген өлең екен, Марат Нұрқалиевтің. Енді осы жердегі тапсырмада өлеңде қандай бала суреттелген деп ойлайсың деді. Әрине өлеңде жалқау, ерке бала туралы айтылған, Ол неліктен жексенбі күні ауырмай қалды? Ойыңмен бөліс дейді. Өйткені жексенбі күні сабақ болмайды, Ол күні сабаққа барудың, сабаққа дайындалудың қажет жоқ, сондықтан ол сол күні ойнағысы келді. Сол үшін ол ауырған жоқ. Өзің жексенбі күнін қалай өткізесің дейді. Балалар өздерің жексенбіні қалай өткізетіндеріңді жазсаңдар болады. Мен мысалы былай жаздым. Мен жексенбі күні ойын ойнап, кітап оқып, ата-анама үй шаруасына көмектесемін. Отбасымызбен саябаққа, циркке, театрға барамыз дедім. Өлең кейіпкері туралы өз пікіріңді айт деді. Өлең кейіпкері әр күні бірде басым, бірде ішім, бірде аяғым ауырды деп сылтау тауып отырады. Әдетте сабақ оқысы келмейтін, үй шаруасына көмектескісі келмейтін жалқау ерке балалар осындай әрекетке барады. Одан кейінгі тапсырмада өлеңдегі қарамен жазылған сөздерге назар аудар, олардың айтылуы мен жазылуын салыстыр дейді. Қараңдар, дүйсенбі деген біз дүйсенбі деп айтамыз, м әрпін айтамыз. Сейсенбіде тура солай, сейсенбі дейміз. Бейсенбі, жұманы жұма деп айтамыз. Сенбіні сенбі дейміз. Жексенбіні жексенбі дейміз, Сондай айтылу мен жазылуында ерекшеліктер бар екен. Балалар, енді 6-шы тапсырмаға келдік. 6-шы тапсырмада кестені толтыр дейді. Ұлдарға дүйсенбе, қыздарға жұмагүл деп айтыпты, Яғни аптаның несі бар? Апта аттары бар, қыздар мен ұлдардың аттарын жазуымыз керек екен, Мысалы, дүйсенбек, жұмагүл деген, Неге жұмагүл дүйсенбек деп қою себебі неде деп ойлайсың дейді. Өйткені бала аптаның қай күні дүниеге келсе, есімін сол күнге сәйкестендіріп қойған, Мысалы, дүйсенбі күні дүниеге келген балаға дүйсенбек деп қойған. Және де тағындай аттар бар. Дүйсенбай деген бар. Сейсенбек, сейсенбай, сәрсенбек, сәрсенбай, бейсенбек, бейсен деген бар, Жұмабек, жұмабай, жексенбай, сенбек, сенбай деген аттар бар ұлдардың. Өйткені сол аптаның күндері өмірге келген. Енді қыздарға да солай. Сол күндері, мысалы, қыздар дүниеге келсе, апаларың, аталарың, бұрынғы заманда сондай болған. Мысалы, жұмагүл, жұмақыз, дүйсенгүл, сәрсенгүл деген аттар бар. Балалар, енді 7-ші тапсырмаға келдік, Ойлан тап деді. Бізге сұрақтар берілген екен, сол сұрақтарға жауап берейік. Жарты жылда неше ай бар дейді. Балалар, бір жылда 12 ай болса, жарты жылда 6 ай болады, Неше айдың аты р әрпіне аяқталады дейді. Ойланып көрейік, 3 айдың аты р әрпіне аяқталады екен. Мысалы, қаңтар, сәуір, мамыр. Қай айда 28 күн бар дейді. 28 күн барлық айда бар. Өйткені 28, 29, 30, 31 деп кете береді, Ал ақпан айы ғана 28-мен аяқталады. Сенбінің алдында келетін апта күнін ата дейді. Сенбінің алдында әрине жұма келеді. Және сенбіден кейін 3 күн өтті. Ол қай күн дейді? Сенбіден кейін жексенбі, дүйсенбі, сейсенбі өтсе, яғни сейсенбі күні болады екен ол. Енді сәрсенбі күні болады екен, Енді тапқан жауаптарыңды жаз дейді. Осыны өздерің дәптерлеріңе жазып алсаңдар болады. 8-ші тапсырмаға қарайық, жұмбақты оқып, шешуін тап дейді. Ағайынды 7-еуінің жұмысы бар, 5-еуінің жұмысы жоқ, 2-еуінің дейді. Әрине, бұл аптаның күндері болады, Дүйсенбіден жұмаға дейін жұмыс, сендерде сабақ, ал сенбі және жексенбі күндері демалыс. Сызбадағы апта күндерін ата және сол күндерде не істегеніңді әңгімеле дейді. Қараңдар, аптаның әр күнін жазған екен, соны не істегендеріңді әңгімелеуге беріпті, Сендер өз ойларыңды жазсаңдар болады. Мен мысалы былай жаздым. Дүйсенбі күні ағам екеуміз ауланы тазаладық. Сейсенбі күні кітап оқыдым. Сәрсенбі күні әкемен бірге үйге азық түлік алып келдік.
бейсенбі күні әкеммен бірге балық аулауға бардық. Жұма күні анама үй жинауға көмектестік. Сәрсенбі күні отбасымызбен театрға бардық. Ал жексенбі күні ауылға ата-әжемізге бардық деп жаздым. Балалар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.